Батыс Қазақстан облысының дейхандары бейіл күздік бидайдан мол өнім алуда. Көктемгі жауын шашын егін егін ауқанын сәл кеше өлді өткенімен жердегі ылғалдың шамадан тыс көп болуы бидайдың бітік шығуына оң әсер етті. Егін орағына 3-4 күн бұрын ғана кіріскен Ақжайық өңірінде күздік пен қара бидайдың әр гектарынан 40-45 центнерден өнім алып жатқан шаруалар да бар. Сапасы жаман емес, жиналған астықтың әр тоннасын өз ауданымыздағы белес элеваторына 45 мың теңгеден өткізіп отырмыз. Біздің алдымыздағы ендігі міндет осы мол өнімді ысырап қылмай, уақытылы жинап алу. Оған техникамыз сақадай сай, жанар жағармай да жеткілікті, дейді Батыс Қазақстан облысының Зеленов ауданындағы шаруа қожалықтарының басшылары. Біздің Зеленов аудан бойынша 31569 гектар күздік егілген, соның ішінде күздік бидай 27170, қара бидай 4399. Енді бір жұмадай уже науқан басталып кетті. Аудан бойынша орташа күздік бидай 34.5 шығымдылығы беріп тұр. Енді ауарай бәрі жақсы жағдай болып атса, бір 10 күннің арасында мына күздік бидайды 15 күн жинап алу керек.